Елбасы қазақ елінің дүние жүзіне дербес мемлекет ретінде танылуына шексіз еңбек сіңірген адам. Сондықтан Астана атауының ауыстырылуы халқының тұңғыш президентке көрсеткен құрметі деп түсінеміз, дейді Теміртаудағы металлургия комбинатының қызметкерлері. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы осынау Қазақстан магниткасының негізін қалауға қатысып, зауыт қабырғасында қарапайым жұмысшыдан үлкен қайраткер тұлға болып түлеп шықты. Қай кезде болмасын, еңбек адамдарын жоғары бағалап, еліміздегі өндіріс саласының дамуына баса көңіл бөлді. Елбасымыздың осы тәуелсіз мемлекетіміз үшін жасаған еңбегі зор, көп. Біз осы біздің елбасымызды әрқашанда үлкен тұтамыз, өйткені бізде осында істеген, бүгін қиыншылықты көрді, мемлекетімізді көтерді. Елорданың атын Нұрсұлтан деп атағанына біз шын жүректен құрметпен қараймыз. Ол дұрыс шешім. Және де нұрекеңнің еңбегі біздің халқымыз үшін, еліміз үшін, бұл енді ұшан теңіз. Қандай құрмет болсын, нұрекең соған лайық. Павлодардағы Қазақстан электролиз зауыты ұжымы да елордаға Нұрсұлтан атауы берілуін қолдайды. Кәсіпорында 5000-ға тарта жұмысшы бар. Олардың 50%-ға жуығы жастар. Алюминий зауыты бұрын топырақтағы аққалай тотығын бөліп алып, шикізат ретінде сататын. Ал 2007 жылы Нұрсұлтан Назарбаевтың тікелей ұйытқы болуымен электролиз зауыты салынды. Содан бері алюминий өндірісі кластерлік жүйе бойынша дамып келеді. Елбасы біздің зауыттың іргетасын қалаушы тұлға ғана емес, әлемдік деңгейде танымал саясаткер. Ал біздер Павлодар жастары сол кісінің қамқорлығы арқасында заманауи зауытта жұмыс істеуге мүмкіндік алдық. Еңбек ақымыз жоғары, пәтерімізді алып жатырмыз. Сондықтан ел мүддесін әрқашан бірінші кезекке қоятын тұңғыш президентіміздің есімі елордамызға беріліп жатқандығын баршамыз қолдаймыз. Шығыс Қазақстан облысындағы металлургтер бүгін елбасы жақсы көретін «Весна на Заречной улице» фильміндегі әнді шырқады. Жұмыс арасындағы үзіліс кезінде 1,5 мыңға жуық адам қорғасынды тазарту цехына жиналып, елордамызды тұңғыш президент есімімен атау туралы ұсынысты қолдайтындарын осылай жеткізді. Бұдан соң сахнаға шыққан металлургтер Нұрсұлтан Назарбаевпен оның шығыс өңіріне жұмыс сапарымен келгенде кездескен сәттерін еске алып, елбасының тау-кен өндірісінің дамуына қосқан үлесі зор екенін айтты. Біздің шетелдік әріптестеріміз Қазақстан туралы айтқанда Нұрсұлтан Әбішұлының есімін бірге айтады. Өйткені бұл егіз ұғым. Сондықтан Астананың атауын өзгерту арқылы елімізде тағы бір бренд пайда болады деп есептеймін.